Әділет кеңес берет. Нұр Отан партиясы қолға алған қоғамдық қабылдау шарасы бұл жолы осындай атаумен өтті. Онда заңгерлер мен адвокаттар, өзге де әділет органдарының мамандары келушілердің бұйымтайын тыңдады. Қоғамдық қабылдауда 10 адамға құқықтық көмек көрсетілді. Азаматтарды толғандырған мәселелер сан-саланы қамтиды. Бірі үй кезегіне тұруға жәрдем сұраса, енді бірі жер телімін рәсімдеудің жолдарын түсіндіріп беруді өтінді. Ал қала тұрғыны Нұржамал Төреғалиева біраздан бері үй құжатын жасақтай алмай жүр. Актен бір әріптен қате кеткен үшін онымен документіміз қайтадан жарамсыз болып қалып тұр. Актіміз дұрыс емес деп айтты. Бұрында 2-ге бөліп жіберген 1.8 квадрат метр болу керек. Онымен бізге қазір сол кісінің көршінің айтуыменен ол 1.6-ға кеміп қалды. Бірақ біз оған қарсы емес, бізге самый главный документ жасалса жаң жүзінде болды. Нұр Отан партиясы қолға алған қоғамдық қабылдау шарасы әр 90 сайын өткізіледі. Жыл басынан бері 182 тұрғын мамандар кеңесіне жүгінсе, бүгінде соның 82-сінің мәселесі оң шешілген. Бүгінгі таңда қоғамдық қабылдау бөлмесіне келіп түскен сұрақтардың басым көпшілігі әлі де азаматтарымыздың құқықтық сұрақтарға жауап іздеп жүргендігін көрсетеді. Бұл ретте әділет департаментінің тарапынан және заңгерлердің тарапынан азаматтарға құқықтық түсініктеме берілді. Қоғамдық қабылдау бөлмесінде келушілер мұң-мұқтажын ашық айтып, оны шешу үшін құзырлы органдардың кеңесін тегін ала алады. Игі бастама алдағы уақытта да өз жалғасын таппақ. Назерке Тоғжан, Дастан Бижанов, Айдос Кесимов, Ақжайық арнасы.